әртүрлі құрылғылармен орындалатын жұмыс бірдей болса да, кейбір құрылғылар жұмысты басқаларына қарағанда жылдамырақ істеуі мүмкін. Бұл жағдайда құрылғы үлкен қуатқа ие деп айтуға болады. Кей әрекеттер энергияның тура сонша мөлшерін пайдалана отырып, яғни жұмыстың сол көлемін орындай отырып жүзеге асырылуы мүмкін. Осыған қарамастан құрылғының қуаты жұмысты орындау үшін қажетті уақытты анықтайды.